Йоу, достар, қалай жағдай? Сендермен бірге Армашка Ибрагимов. Және біз бүгін міне Азияның Чемпиондар Лигасын бастайтын боламыз. Әрине, Аль Айн СК командасымен. Неге? Бұл командада біздің мақтанышымыз Бауыржан Исламхан өнер көрсетеді. Ендеше кеттік. Бірінші ойын Зоб Ахан деген бір командамен өнер көрсететін болады. Иә, біз қонақта ойнайтын боламыз, сондықтан қонақ жейдесімен ойнағанымыз жөн. Яғни міне жоспар ойын. Ал міне біздің көптен күткен Бауыржан Исламханымыз да алдыда өнер көрсетеді деп жүр. Оған жалғыз өзі керек емес, төртте екімен ойнаған дұрыс. Ендеше кеттік, достар. Каналға жазылып, достар, бұл жерде лайк басып, кішкене қолдау көрсетіп, қызыл подписацияны сұрға айналдыру және колокольчикті басу ештеңе етпейді сіздер үшін, сондықтан лайк басып кішкене қолдау көрсеткен жөн. Ал бұл жерде міне ойын басталды. Тамаша, алғашқы ойынымыз басталып кетті. Бас беру керек екен бұл жерде. Тамаша пас. Бауыржан Исламхан міне алғашқы болып допты алды. Және ешқандай қиын емес. Бұл жерде тамаша пас. Тамаша пас еді, бұл жерде соққы жасауға болатын еді. Аль Айн командасы міне бұл жерде тамаша өнер көрсетіп жатыр меніңше. Иә, тамаша пас бұл. Және Мареноға пас, Исламхан енді. Жоқ, айырылып қалды. Азия чемпионатында алғаш қазақ футболшысы өте мақтанар жағдай. Және Исламхан бұл жерде енді өтті. Алғашқы соққы өтпей қалды. Иә, бұл жерде жалпы топтың дауысы жақсы шығады екен. Тағарс тұрыс. Тәртіп бұзылып жатыр бұл жерде. Иә, жалпы Исламханды бәріміз білеміз, Қайрат футболшысы екенін, бірақ та қазіргі таңда Арабияда өнер көрсетіп жүрген футболшы. Иә, бұл жерде міне басты Филипп енді Исламханға пас қой бұл жерде. Бұл жерде Исламханға пас беру керек еді. But that's all right. Hush. Ну нахер. Отец. Ай, қатты соққы жіберіп қойды бұл. Қатты соққылардың біреуін жіберіп тастады бұл жерде. Ал біз әлі де Исламханды гол соғады деген үмітіміз бар. Себебі дебюттік матчында Исламхан гол салу керек. Бапкердің сенімін ақтауға болатын еді бұл жерде. Және тамаша бірге бір шығып, Арабияда футбол өте қызық екен. Жалпы шешуші сәттерді көп пайдалана білмейді. Ал бұл жерде Исламхан. Исламхан тамаша пас. Жалпы мүмкіндіктер көп, мүмкіндіктер аз емес. Бұл Арабия, араб футболы өте қызықты екен. Және минут қосқан жоқ бұл жерде. Тамаша екі бірдей ойыншыдан допты алды енді. Исламхан, Бауыржан. Бұл жерде тамаша сәт. Иә, уақыт аяқталды. Екінші таймда кездесетін боламыз. Бірінші тайм жақсы өнер көрсетті. Мұхаммед Ахмад. Мұхаммед Ахмад бұл жерде енді тамаша мүмкіндік. Исламхан қайда? Исламхан қайда енді Исламхан? Тамаша мүмкіндік алды, бірақ дұрыс пайдалана алмады бұл жерде. Тамаша Аль-Айн клубы жоқ. Аль-Айндықтар енді бұл жерде допты беріп қойды тағы да. Жоқ, тәртіп бұзылып отыр бұл жерде. Бері кел. Сен енді сөйте беретін болсаң, бар кет бір. Бұзаған футбол. Ара сабыр ет, сабырлық сақта. Жақсы, рахмет. Ал бұл жерде Аль-Айндықтар енді допты жалғастыруда. Бауыржан Исламхан. Бауыржан Исламхан доппен міне тамаша жүгіруде енді. Исламхан жалпы тамаша допта алуға болады бұл жерде. Енді міне Исламхан қандай керемет сәтті жіберіп атылды бұл жерде. Исламхан тіпті бірнеше ойыншыдан мүдірмей өтіп кетіп барып соққы жасаған екен, бірақ қақпашы Исламханның қайда соғатынын білгендей допты қайтарып тастады. Ал бұл жерде Исмаил енді Исламхан. Яғни бұл Исламхан. Исламханның алғашқы голды да міне бүгін салды. Яғни керемет голдың куәсі болып отырмыз біздер. Доп тамаша алған. Ал бұл жерде Исламхан тамаша бойынан асырып сала салған екен. Бұны парашют деп атайды. Және міне тамаша пас. Дәл ешқандай офсайдсыз допты Исламхан көтере салды ғой. Иә. Тамаша. Исламхан енді ойын қызу түсті. Ойын қызып жатыр, міне көріп тұрсыздар. Екі команда да осал емес, бір-біріне қатты ойнап жатыр. Енді міне ойнау керек ойында. Исламханға пас беру керек еді ғой бұл жерде үстіге. Көп қателіктер жіберіп жатыр. Енді ешқандай да қателік жібермеу керек. Тағы да қате пас. Жалпы көп қате пастарды берді бүгінгі ойында, көрдіңіздер, куә болдыңыздар. Енді ешкім жоқ. Исламхан. Бұл жерде Исламхан. Дебюттік матч. 2 гол. Ислам. Міне ешқан бірінші сәтсіз аяқталды, бірақ өз қателіктерін өздері жасап жатыр бұл жерде. Қорғаушылар допты жіберіп қойды. Ал Исламхан тамаша ортаға дәл өзінің алғашқы соққан голындай соғып кетті. Бітті, иә. Ойын аяқталды. Исламхан бүгінгі ойынның қаһарманы. Бауыржан Исламхан. Иә, Бауыржан Исламхан. Ендеше, достар, келесі ойында кездескенше күнді сәтті өтсін.